Dördüncü есеп. Сыртқы күшінің әрекетінен стерженнің ұзындығы 20 сантиметрден 20,14 сантиметрге өзгереді. Стерженнің салыстырмалы ұзаруы. Салыстырмалы ұзарудың формуласы біздермен эпсилон тең болады. Дельта L шамасын L нолевой шамасына бөлуіміз қажет. Дельта L шамасы деп отырғанымыз соңғы ұзындық азайтылған бастапқы ұзындық бөлінген бастапқы ұзындық. Орнына қоямыз. 20,14 азайтылған 20 бөлінген бізде 20-ға тең болады 0,02. Жауабын қараймыз. С жауабы бізде сәйкес келіп тұр.